Құрметті аудан тұрғындары мен қонақтары, сіздерді 2025 жыл 31 желтоқсан сағат 18:00-де Ленгір қаласы орталық алаңда өтетін Жаңа жыл мерекесіне арналған салтанатты іс-шараға шақырамыз. Іс-шара бағдарламасында аудан әкімінің аудан тұрғындарын Жаңа жыл мерекесімен құттықтауы, жыл үздіктері номинациялары бойынша марапаттау, өнерпаздардың қатысуымен әсерлі концерттік бағдарлама, мерекелік көңіл күй мен ерекше атмосфера, ән мен би, шаттық пен қуанышқа толы кешті бірге қарсы алайық. Жаңа жыл, жаңа үміт, жаңа бастама сыйласын. Баршаңызды асыға күтеміз. Жаңа жыл, жаңа жыл, жаңа жыл. Жаңа ғасыр, жаңа бақыт, жаңа нұр.